Елімізде протездер 3D технологиясымен шығарыла бастады. Жаңа жоба қазір Таразда қолға алынған. Отандық өнімнің ерекшелігі бұрынға қарағанда 2 есе жылдам әрі сапалы. Тың бастаманы қазақстандық мамандар жүзеге асырып отыр. Әзірге аяқтың саннан төменгі бөлігі қолданысқа енген. Келешекте жасанды қол шығару жоспар бар. Протезді дайындау жұмыстары 3 кезеңнен тұрады. Әрі толықтай компьютерленген жүйеде жасалады. Бастапқыда дене ерекшеліктеріне қарай сканерленіп, екінші кезеңде кескіндеу жүреді. Одан кейін арнайы принтер арқылы шығарылады. Ал қажетті материалдар бірнеше елден тапсырыс арқылы алынады. Жаңа протездер мүмкіндігі шектеулі жандарға өте ыңғайлы, дейді мамандар. Анатомиялық барлық ерекшеліктері сақталғандықтан дәлме-дәл келеді. Жаңағы бірнеше рет примерка істеп, ондайды қажет етілмейді де, екіншіден эстетикалық жағынан да өте жеңіл, өзіне де ыңғайлылығы. Сосын енді айтқанда жаңағы өнімділігі жылдамырақ істелінеді.